Жаңа маусымда Хабар арнасының көрермендер назарына ұсынатын тағы бір телетуындысы «Соңғы үміт» деп аталады. Мұнда отбасылық құндылықтар мен қазақи салт-дәстүр кеңінен насихатталып, атана мен бала және келін арасындағы қарым-қатынас көпшілікке ой салары анық дейді шығармашылық топ өкілдері. Толығырақ тілшіміз Жандос Айтбай баяндайды. Қазақ тілінде түсірілген телехикая оқыс оқиғадан басталады. 9-шы сынып оқушысы Самат селфи жасаймын деп абайсызда биіктен құлап кетеді. Осыдан кейін фильм сценарийі әртүрлі шиеленісті оқиғалармен өрбіп, отбасылық құндылықтардың қадір қасиетін бағаламау, үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетпегеннің соңы неге апарып соғатынын көрсетеді. Бұл идеяның туына негізі қазіргі жастардың басқаша көзқарасты өсуі түрткі болды. Өйткені әкесіне қарап шәңкіл дейтін балдар пайда болды. Анасына қарап үф дейтін балдар пайда болды. Баяғы өзіміздің қазақы мінезімізден айрылып қалдық. Оны біз қалай қалпына келтіреміз? Оны осы телехикаялар арқылы, экрандар арқылы жастарымызды түзеуге болады. Сериалда ағайында Санат пен Мақсаттың, олардың әке-шешесі Асхат пен Аиданың бір-бірінен мүлде ұқсамайтын мінездері, Омарбек ақсақалдың басынан өткен оқиғалары суреттелген. Ата-анасының мейірімі мен ыстығы ықыласына бөленбеген бала өмірде көп қателіктерге ұрынуы мүмкін. Сондықтан ұлт болашағы өскелең ұрпағымызға байланысты екенін шығармашылық топ халыққа жан-жақты көрсетуге тырысқан. Өмірде болып жатқан нәрселер түйткі болады. Соның кейде сабырлық сақтамай, шұғыл шешімге кетіп жатады. Соған Абай атамыздың сөзі «сабыр түбі сар алтын» дегенді ескерткіміз келеді, еске салғымыз келеді. Ерте көктемде басталған түсіру жұмыстары әлемді жайлаған пандемияға байланысты біраз уақытқа тоқтап қалған дегенмен, бастаған істі аяғына дейін жеткіздік. Енді көрермендер көңілінен шығып, келешек ұрпаққа өнегелі ой сала алсақ, мақсатымыздың орындалғаны дейді қоюшы режиссер Төлеген Бейсет. «Соңғы үміт» телехикаясы санаулы күндерден соң Хабар арнасынан көрсетіле бастайды. Жандос Айтбайұлы, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматыдан.